Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 111 М9 топ білім алушылары оқуға құштар жобасы аясында біздің таңдап алған тақырыбымыз «Тәлімгер не оқиды?». Кітапты оқи отырып пайғамбарымыздың биік пайымы ақылдылығына, парасаттылығына, досына, адалдығына, сабырлығына тәнті болдым. Бұл туындыны оқи отырып мен пайғамбарымыздың ақылының түпсіз тереңдігіне тәнті бола, оған өзгелер қысым көрсеткенде көзіме еріксіз жас келді. Жаңбырлы күннен кейін күн шығады демекші, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уәссәлем өзге мұсылмандармен жеңіске жетіп, бүкіл әлемнің пайғамбары атанды. Осы тақырып бойынша өз ойымды қорытындылай келе, өскелең ұрпаққа кітаптан асқан асыл қазына, кітаптан асқан байлық жоқ екенін айтқым келеді. Сондықтан өздеріңіздің ішінде мол мұраға қанық болар, өмір жолына азық болар сәтті кітаптарыңызды оқуға кеңес беремін. Бала кезімде сүйіктісім кітап оқу еді. Бала кезімде достарым далада ойнап жүретін, ал мен болсам кітапханаға барып кітап оқитынмын. Қазіргі таңда да оқыған кітаптарым біршама. Оқыған кітаптарының әрқайсысы атақты ақын жазушылардың кітабы. Бірақ оқыған кітаптарының ішінен ең үздік деген кітапты таңдап алу маған өте қиынға соқты. Дегенмен жүрегімнің кілтін тапқан «Адамзат асыл тәж» кітабы өте ерекше туынды еді. Кітап оқудан тыйылсақ, ойлаудан да тыйылар едік деген Ғабит Мүсірепов. Адам баласы көңілі қалған кезде кітапты жадында сақтамаушы ма еді. Бірақ бүгінгі таңда кітаптар көп, бірақ кітап оқитын оқырман аз. Кітап оқу тұлға болып қалыптасуға бірден бір ықпал ететін күш.